Ассаламу алейкум, бәлше бәлшеге. Бүгін Шымбайда үлкен жаңалықтардың бірі болып атыпты. Сонымен сізге таныстырып өтпекшіміз. Менің қолымда тұрған термопанель деп аталады. Бұның осындай бетіне мрамордың тасынан осындай қып құйылады. Хамде арт беті осындай пеноплекстен істелген болады. Бұның абзалдықтарын айтып өтсем, абзалдығы бұл жайды таңламайды. Жайыңыздың сырты керпіштен бола ма, піскен керпіш болсын, қам керпіш болсын, хамде осындай сыбау болсын, осындай қып жабыстырып кетіле береді. Бұның бетіне капельный клей жағылады. Сұнай қып жапыстырылады, хамде сұнай қып шүріппен қатырылады. Бұл шүріппен қатырылудың себебі, мәселе мынаның үстіне осылай қып қойған кезде, мынау жылжып кетпеу үшін сұнай қып қатырылады. Енді бұның гарантиялары зор екен, гарантиясы 15-20 жылға шекем гарантиясы беріліп атыпты. Үйіңізді бір істетсеңіз, 15-20 жылға шекем беймәлел сізге шыдап тұрып бере алады. Бұны қалегенше жуысаңыз да болады, ылайды сөйіп жуып көрсеңіз де болады, бұл суға шыдамлы. Енді қыста жылы болады үйіңіз, жазда салқын болады. Бұның әр түрлі реңдегісінен табылады. Бұның енді бағаларына келсек 75 мың сомнан бастанады метр квадраты. Бұл менің қолымда тұрғаны, бұлар 100 мың сомнан болады метр квадраты. Бұның енді әзір бізді саяда тұрпыз, әзір бізді құяшта тұрған кезде қандай боп жылтырауында көрсетіп өтеміз. Ал менің артында тұрған сонда гибкий каменлер. Гибкий каменге кесек, бұны әмі біліп болды. Бұның метр квадраты 50 мың сомнан, бұның гарантиясына кесек, 10 жылдан 15 жылға шекен гарантиясы беріліп атыпты. Сіздің диуалыңыз бұлай құлап кетпесе, бұл түсіп қамайды деп айтылып атыр. Бұның артында да капельный клей жағылған. Қалесеңіз сонда гибкий каменге бұйыртпай берің, қалесеңіз сондай термопанельге бұйыртпай берің. Бұның ең мен жақсы көрген жерім, мәселен сіз нөлден бастап жай көтерсеңіз, жайыңыздың сырты піскен керпіш болсын, қам керпіш болсын, бәрібір сыбатуға я извескіге пұл кетеді. Оның орнына содан бір алсаңыз, артына капельный клей жағып, сондай бірден бастырып жіберсеңіз болады. Жақсы жері енді 15 жылдан 20 жылға шейін гарантиясы беріліп атыпты. Меніңше жақсы. Енді сіздер де өз пікіріңізді жазып қалдырың. Бұның бағасы өзінің несіне арзи ма, арзымай ма, сізге ұнады ма, ұнамады ма, комментарияда өз пікіріңізді білдірің. Әзір сізге құяшта тұрған бір көрсетіп өтеміз. Ал мінекей құяшта жылтырауына бір баға берің. Қандай болып тұрды? Бұның әр түрлі реңінен сіздің дизайныңызға қарап, бүкісіңізге қарап, яғни айтқанда таңдап ала бересіздер. Ал не дейміз, бұйырса тез арада осындай бір объект алынды. Одан қалса ол жайдың сыртына қандай болып жарасатын тез арада видеомызда көрсеңіз болады. Ал сіздерге ұнады ма, комментарияда өз пікіріңізді қалдырың. Бұйыртпа бермекші болғанда төмендегі нөмірлерге байланыссаңыздар болады. Ал амалықта көріскенше деп қаламыз.